Айты güzel. Кулгали койда туган, койда өлгөн турунда түгөлүрөк билишме барбы, жокмы? Чыганакларда. Ой, мен дүрстен айткан кулгали менен максус шүгүлөнмөдүм. Ну, мында бир гана момент өзүмдүн фикир кимгедир маалымат окшомас, аны биз бит булгар галими деп айтабыз. Лекин мен айталам, что ул вакытта, шул вакытта 9-10 гасырларда биздин түркий халыктарынын арасында көп Әлемнер түрлі милет өзінекіне торта. Баласа, гонины, тегені, өзбекләр, таджиклар бұл соғышалар. Вот. Құл ғалинің енді томырлары оғызларға, хәм харизмға да келіп жетеді бетелем. Но, ләкен бұлғар чөрі тұру келе, шул бақытқа. Аның, мен қорайым портретларында, өне, скульптурада, ол көбірек харизм яғына тортыла, антропологиясы да. Ләкен біздің бұлғар чөрінде ол түрлі милеттер қошылып, біздің бұлғар цивилизациясына оның тарихи пайдасы көп келген. Аны мен қолғали білен мақсыз шүғыланғаным жоқ, шының үшін айта алмаймын детальдерін. Мен бір жерде бір шығанақта ұғаным бар, шылай бір 10 жүмледір ол. Қайдан? 10 жүмледір әлекігі бір кітаптан ма қояндыр үзік. Әйбет, ол зей тамағында туған, хәм шында қойтып өлген. Dünyalar gizip nitken etken. O vakit tabi kuşme, oğuzlar da, kıpçaklar da, hem başkalar da kuşup yürügenler. Zey, ziyye, bir tamır bit, yılga digen söz. Yok, bana bizden oğlanda turu kile, eyim, ultirege, zey tamahına. Ato, bana bizden...